Ұлттық ұланның 66-05 әскери бөлімде жоғары сынып оқушыларына арналған ашық есік күні өтті. Оған қаладағы білім ошақтарынан 100-ге жуық бала қатысты. Сондай-ақ іс-шараға бала бақша тәрбиешілері де шақыртылған. Олар саптық алаңда әскери техника мен атыс қаруының бірнеше түрімен танысты. Жасұлан мен Асылжан Зерделі International мектебінің 10-шы сынып оқушылары. Олар ұлттық ұланның 66-05 әскери бөліміне алғаш келіп тұр. Болашақта сала маманы болуды көздегендер бөлімнің тыныс тіршілігімен танысты. Біз бұл жерден керемет әсер алдық. Себебі бұл жердегі әскери адамдар әскерде болатын қауіпсіздік ережелерін, сонымен қатар қару-жарақтың қандай қалай жұмыс жасайтынын, әскери техникалардың қалай қолданылатынын егжей-тегжейлі түсіндірді. Бұл жердегі атмосфера бөлек, және де осы қару-жарақтар, әскери техниканы бізбен таныстырып жатыр. Болашақта негізі әр азамат өз борышын өтеу керек. Келсем, өзім де юридический факультетке түскім келеді, және де өз отан алдындағы борышымды өтеймін. Іс-шараның мақсаты өскелең ұрпақты әскери патриоттық тәрбиелеу болып табылады. Бөлім қызметкерлері ашық есік күніне балабақша тәрбиеленушілерін де шақырғанда жөн көріпті. Себебі патриоттық рухты кішкентай жасынан бастап үйреткен дұрыс дейді. Олар саптық алаңда әскери техника мен атыс қаруының түрлерімен танысты. Ал оқушылар болса, сарбаздардың жабдықтарын сынап, жауынгерлік автокөліктердің рөлінде отыруға мүмкіндік алды. Міне бүгін біздің әскери бөлім аумағында ашық есік күні жарияланды. Сол қалалық мектептерден, балабақшалардан тәрбиеленушілерді, оқушыларды шақырдық. Қазіргі таңда әскери бөлімнің өмірімен, тұрмыс тіршілігімен таныстыру үстіндеміз. Шамамен қазір әскери бөлім аумағында 100-ден астам оқушы, 20 шақты балабақша тәрбиеленушісі жүр. Ашық есік күніне келгендер әскери бөлімнің мұражайына экскурсия жасады. Болашақ отан қорғаушыларға ұландықтардың ерлігі туралы айтылды. Осындай іс-шара 66-98 әскери бөлімінде де ұйымдастырылды. Онда жалпы білім беретін қалалық мектептердің 50-ден астам жоғарғы сынып оқушылары қатысты. Нұрлан Пайызов, Рулан Рүстемов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.